Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бір жұмыртқадан осындай керемет кекс жасайтын боламыз. Өте дәмді болып шығады, жұмсақ болып шығады. Келесі видеода осындай хлорстың рецептісін шығаратын боламын. Өте керемет болып шықты. Алда менің жаңа видео рецепттерімді көру үшін мен каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең бірінші бізге бөлме температурасында тұрған бір жұмыртқамыз керек. Сосын осындай кішкене пиаламен жарты пиала қантымызды салып, венчиктің көмегімен жақсылап араластырамыз. Видеодағыдай аппақ көпіршік пайда болу керек. Қантын ертіп аламыз. Сосын бөлме температурасында тұрған бір пиала сүтімізді құямыз. Сосын жарты пиала сұйық майымызды құямыз. Венчиктің көмегімен массамыз біруі керек. Жақсылап араластырамыз. Ендігі кезекте ұнымызды саламыз. Ұнды осындай пиаламен 2 пиала салатын боламыз. Сосын 1 шай қасық разрыхлителімізді салып, венчиктің көмегімен жақсылап араластырамыз. Түйіршік ештеңе қалмауы керек. Мінекей видеода көрсетіп тұрғанда осындай сұйық масса болып шығу керек. Алдын ала қызып тұрған печкамызге 180 градуста пісіріп аламыз. Осындай кекстерімізге 1 ас қасықтан салып, сосын барлығына салып болған соң үстіне варенка салып шығамын. Варенкамыз қою осындай болу керек. Видеодағыдай көріп тұрғандарыңыздай 1 шай қасықтан салып шығамыз. Сіздер қалаған ішіне шоколад салсаңыздар да болады, немесе мейіз салсаңыздар да болады. Осылай 1 шай қасықтан салып шығамыз. Үстіне тағы 1 ас қасықтан тестамызды құйып шығамыз. Сосын 180 градуста қызған пеште пісіреміз. Өте керемет болып шығады, тез піседі. Сіздер де осы рецептпен жасап көріңіздер. Мінекей қазір ыстық болып тұр. Осындай формадан оңай әрі тез алынады. Алда менің жаңа видео рецепттерімді бірінші көріңіз келсе, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Бетіне сахарный пудра сеуіп, дастарханымызға ұсынамыз.